Екібастұзда жағдай күрделі, тіпті кешегіден де қиындап барады. Бұған дейін 17 көпқабатты үй мен 3 әлеуметтік нысанда жылу болмаған. Ал бүгін тағы 25 көпқабатты және 90 жекеменшік үй жылудан ажыратылды. Қиыны сол, аяз қысып барады. Көшедегі құбырлар былай тұрсын, тұрғын үйлердегі жылу батареялары да шыдас бермей жатыр. Аймақтағы меншікті тілшіміз Болат Аманбаев оқиға орнынан хабарлайды. Аяз қысқан сайын бұндай ақаулар жиілеп кетті. Әсіресе өткен түн әбден әбігерге салды. Орталық магистральдан үйлерге жылу тартатын ішкі желі қатып қалды. Сегодня на утро 29 числа. Бүгін 29 қараша таңғы уақытта істен шыққан желдегі ақау салдарынан тағы 25 үй жылудан ажыратылды. Одан басқа 149 жекеменшік үйде осындай жағдай қалыптасқан, бірақ олардың 59-ы жылуға қайта қосылды. Кеше кешкісін Екібастұзға еліміздің қалаларынан 23 бригада көмекке келді. Слесар, сантехник, дәнекерлеушілер тәулігіне 18 сағатқа дейін жұмыс істеуде. Оразалы өсеріп, жеке шаруасын тастап, бригадасымен бірге 2 күн бұрын көмекке келген. Өзара ауысым жасап, күн түн демей еңбектеніп жатырмыз дейді. Мынау екі қатып қалған жылу жүйесі. Осы таңертеңнен бері осы екіде жылытып отырмыз жылу жіберуге. Қазір енді 1-2 сағатта мынау машқа жүріп 73 үйді жібереміз. Кішкене ғана жұмыс қалды өзі. 75-ші үйді бір таң атқанша жібереміз онда 2-ші үйді. Супруга звонит, также дочка звонит. Зайыбым мен қызым кезек хабарласады. Олар да жылу күтіп отыр ғой. 12 жылдық тәжірибем бар. Бұл жерде мен жүрмей кім жүреді? Уақытша жағдай ғой. Қаланы да, көңілді де жылтамыз. Жылудан ажыратылған үйлер тоқ пештермен жылытылады. Құбырлар қатып қалмас үшін іштегі суын ағызып тастаған. Ауыз су арнайы көліктермен жеткізіледі. Мына киіммен жүреміз осылай киініп. Білмеймін не болатынын. Не жылу су жоқ, не суық су жоқ. Міне водовоз тұр, су әкеледі күнде-күнде. Тасыйды адамдар, үлкен кісілер бар, балалар бар. Қазір қалада 8 жерде жылыну пункттері ашылды. Адамдарға ыстық тамақ та беріледі, бірақ барып жатқандар сирек. Апат пен аяздың зардабын қатар тартқан тұрғындар бұл сынақтан аман-есен шығатындарына сенеді. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.